Assalamu alaikum, kurmetti telekörmen, oñtüstük telearnasında jäne bizdiñ oñtüstük radioda online radio bağdarlanması tikili eferde öz jumısın bastaydı. Aptayın alıp özleriñizbin jüzdeşkenimizge dän rizamız. Mikrofon alında arine men Serğali Jarılqasınov. Olay bolsa basqa arnaga ausıpañızdar, bizben birge bolıñızdar, biz bastaymız. Құрметті телекөрермен және тыңдарман қауым, біз тікелей эфирдеміз. Ал кезекті хабарымыздың негізгі тақырыбы, өздеріңіз жақсы білетіндей, Шымкент қаласындағы ескі қалашық жанынан ашылған Шымқала тарихи-мәдени кешен негізгі тақырыбымыз болып отыр. Енді осы тақырып аясында сізді қызықтырып жатса, немесе ой-пікір қосам десеңіз, біздің байланыс телефонымыз 53-94-72, өздеріңізден қоңырау күтетін боламыз. Ал енді тақырыпқа қатысты арнайы қадірлі қонағымыз біздің студиямызға келіп жайғасты. Олай болса таныс болыңыздар. Шымкент қаласы мәдениет тілдерді дамыту және архивтер басқармасы Шымқала тарихи мәдени кешенінің директоры, сонымен қатар әрине тарих ғылымдарының докторы, профессор, академик Саттар Мәжитов ағамыз бүгін бізде қонақта. Аға, ассалому алейкум, қош келдіңіз. Қайырлы күн. Өзіңізді тікелей эфирде көргеніме дән ризамын, қуаныштымын. Жалпы бүгінгі тақырыпты мен айттым көрермендерімізге. Негізгі бағытымызда, тақырыбымызда осы болып отыр. Жалпы ескі қалашық деген уақытта қазір үлкен, тіпті біздің еліміздің бөлек шетелдердің өзі мына үлкен қызығушылық танытып жатқандығы белгілі. Ал енді осы ескі қалашық жанынан Шымқала тарихи мәдени кешенді дәл қазіргі уақытта нақты қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Әңгімеміздің әлқисасы осы болсын, кіріспе ретінде ақпарат берсеңіз. Алдымен мынау Шымқала тарихи мәдени кешенінің ашылу туралы бір екі ауыз сөз айтып кетейін. Қала әкімі Мұрат Айтеновтың қаулысымен үстіміздегі жылдың 31 наурызында бұл кешенді ашу туралы арнайы шешім қабылданды. Яғни сәуір айының 14-інде бұл мекеме мемлекеттік мекеме ретінде мемлекеттік тіркеуден өтті. Бірінші мамырдан бастап біз есігімізді ашып, дарбазамызды ашып, алғашқы көрермендерімізді қабылдадық. Яғни ол енді бір айдан астам уақытқа созылды. Одан кейін бізде арнайы реставрациялау және музейлендіру жұмыстары басталды. Бүгінгі таңда ол жұмыстар жалғасып жатыр. Сонымен қатар мынау кешен дегеннен кейін бұл жай ғана аспан астындағы мұражайлар мен музейлер емес, ең алдымен бұл көне мына қалашықтың орны болғаннан кейін осы біздің сүйікті шырайлы Шымкент қаламыздың нағыз жүрегі деп атауға болады. Өйткені бұл ежелгі осы ядросы Шымкент қаласының. Оның бойында алдымен мынау орта ғасырлық мына қалашықтардың дәстүрі бойынша цитадель орналасқан. Цитадель мен сыртқы бекіністің ортасында шахристан. Ал енді мына сыртқы сіздер көріп отырған күнделікті көретін бекіністеріңіз бар, үлкен қамал. Қамалдың сыртында 80 гектарға жуық я жан жағында рабаттар орналасқан. Сондықтан мына орта ғасырлық қалашықтар үш бөліктен тұрады: цитадель, шахристан, яғни рабат. Келген адамдар осыны еске салып отыру керек. Негізінде біз бүгінгі таңда Шымкент қаласының тарихын 2200 жылға дейін созып отырмыз. Яғни бұл жайында арнайы ЮНЕСКО-ның шешімі бар. Биылғы жылды осы Шымкент қаласының 2200 жылдығы деп атауға, 200 жылдығы деп атауға. Сонымен қатар бұған дәлел болады, сол кіреберістегі оңтүстік дарбазадан кірген кезде оң жағыңызда орналасқан мынау қараханит кезеңіне жататын мекен жайлар бар, тұрғын үйлер бар, бірақ олардың сәл сол жағында міне археологиялық қазбалар барысында алғашқы сол 2200 жылға жататын қыш ыдыстарының сыдықтары табылған. Сондықтан оны дәлел ретінде біз қабылдап, осы күнде арнайы зерттеу жұмыстарын бастағалы отырмыз. Сөйтіп Шымкент қаласы Қазақстан жеріндегі бүгінгі таңда ең мынау көне қалалардың бірі болып есептеледі. Енді мынау өткен күндері тіпті елбасымыздың өзі келіп ат басын бұрған болатын, бұл жердің барлығын тамашалады. Одан кейін жаңа ашылу барысында қала әкімі Мұрат Әйтенов, одан кейін Шымкент қаласы мәслихатының хатшысы Бахадыр Нарымбетов, сонымен қатар ЮНЕСКО-ның Алматыдағы кластерлік бюросының директоры де дәл осы кешенде болған. Жалпы өздерінің қандай бағалар беріп жатыр қазіргі уақытта атқарылып жатқан жұмыстарға?
Ең алдымен енді жаңа лауазымды адамдарды атап өттіңіз. Оқсидердің келу себебі сол қалашық бойындағы, жалпы кешен бойындағы мына құрылыс жұмыстары, сонымен қатар мына музейлендіру, реставрациялау мәселелерін анықтау болды. Яғни енді ЮНЕСКО-ның бұл жерге келгеніне біз өте қуанып отырмыз. ЮНЕСКО өкілінің өйткені мен өзім де ЮНЕСКО-ның сарапшысымын, фасилитатормын. Арнайы осы Қазақстандағы сондықтан әрине мынау неғұрлым бұл тарихи кешен болғаннан кейін бұда мынау сәйкестік сақталу керек. О сол көне заманнан бері келе жатқан кейпі қалашықтың неғұрлым сақталу керек, яғни соған сәйкес реставрациялау, музейлендіру жұмыстары жүргізу керек. Сол уақытта құндылықты сақтап қалу керек қой. Әрине, өйткені ЮНЕСКО қорғауға алады қандай жағдайда, егер де ол мынау алғашқы кейпін сақтап қалған жағдайда. Немесе басқа да жолдары бар. Мысалы, бұл жерде материалдық, жаңа айтып отырғанымыз, ол материалдық мәдени мұраның қалыптасуы, ал жалпы мәдениет өздеріңіз білесіздер, материал мұра бөлінеді материалдық мәдени мұраға, ал екінші жағынан рухани мәдени мұраға. Материалдық емес деп енді орысшадан аударуға келмейді. Нематериальное культурное наследие, intangible cultural heritage дейміз ағылшынша. Не ағылшыншадан, не орысшадан тікелей аударуға келмейді бұл сөйлемдер, сондықтан біз рухани мәдени мұра деп сөйлейміз. Сондықтан Криста пикаппен кездесу барысында біздің талдағанымыз қандай жолдармен неғұрлым осы біздің көне Шымкент қаласының көне орнын ЮНЕСКО-ның тізіміне қалай енгізсек, яғни бұл болашақ үшін сақтап қалу жолы ғой әрине. Сондықтан қазір бұл мәселе әлі талдануда. Немесе біз болашақта осы қазір үлкен бір жоба басталып жатыр, басталды былтырдан бері. Фергана, Сырдария жолы деген осы бағыттағы орналасқан мәдени қорларды, яғни сонымен қатар қалашықтарды, жалпы мәдени мұралар бар бұл жолда қалыптасқан осы трассада, соларды біртіндеп енгізу номинация ретінде ЮНЕСКО-ның репрезентативтік тізіміне, немесе қалашықтың өзін бөлек кіргізу. Әртүрлі жолдары бар, соны сарапшылар қазір талдап жатыр. Арнайы ЮНЕСКО тарапынан ғана емес, соған біздің Қазақстандағы комиссиясы бар ғой, комитеті бар, дүниежүзілік материалдық мұраны сақтау жолдары бойынша арнайы комитет бар. Соның мүшелері сарапшы ретінде бізге келіп, арнайы келісім шартқа отырып, осы таңда қалашықты жан-жақты зерттеп жатыр. Яғни жақын арада өздерінің түйіндемелерін береді, ұсыныстарын береді. Соған сүйеніп, біз 42 айында жарнама ретінде айтып кетейін, өйткені ол өте маңызды. Шымкент қаласында осы 42 айында ЮНЕСКО-ның қатысуымен арнайы Шымкент қаласының жібек жолын, ұлы жібек жолындағы рөлі мен маңызы деген тақырыпта конференция дайындалып жатыр. Соның төңірегінде вебинар өтеді, арнайы жұмыс топтары жұмыс істейді. Демек, алдағы уақыттарда әлі де жағымды жаңалықтарға толы болмақ деп үміттеніміз бар. Енді тағы да бір сауал. Өзіңіз жақсы білесіз, елдің дамуына ол әлеуметтік экономикалық жағдайдан бөлек, ол туризм саласы аса маңызды екендігі белгілі. Жалпы енді бұл сөзімнің түп төркінін түсінген боларсыз. Қазіргі уақытта елімізде туризмнің дамуына ескі қалашық, Шымқала кешені осының барлығы қаншалықты өзін үлесін қосуда? Біздің еліміздің стратегиялық құжаттарының өзінде арнайы айтылған, осы соңғы жылдары көп айтылып жатыр, туризм біздің экономикамыздың драйверіне айналу керек. Әлбетте, әлбетте осы жағдайда өз үлесін мәдениет саласы да қосу керек. Яғни қазіргі біздің талдап отырған Шымқала тарихи мәдени кешенінің де өзінің үлесі де орны да ерекше. Өйткені бұл жерге келемдеушілердің саны өте көп. Біз арнайы эксперимент кезінде біз оны талдадық. Бір айдың ішінде 10 мыңнан астам адам келді.
Sonun özüne karagan jağda tipti bir aydın içinde. Bir aydın içinde. Sol mamır ayının içinde. Demek bu ülken körsötküş koy. Ülken körsötküş. Ol tipti biz hali o kezde muzeylerde tolık aşıp da jasap da ülgürmedik. Yeni jasap jatırmız. Etkene köptegen jadegerler bar bu jerden tabılgan. Sonduktan olardın barlığına sıraptama jumıstarı hali endi bastaladı ol jumıstar. Etkene endi keşin retinde endi aşılıp jatır koy 14-cü sauvrden beri. Жаңадан кадрлар кабылданып жатыр, жумушчулар кабылданып жатыр. Сондуктан әле ұйымдастырушылык жумуштар да аз эмес. Ал буну мен катар эң басты максат ол осы орнын егер де биз жалпы тарихи мәдени контентин толтырсак, әрине әр турист буған кызыгушылык танытады, кызыгушылыкты танытып атырды. Кызыгады немен эң алдымен? Бул Шымкент қаласын біз айтамыз Ұлы Жібек жолын бойында орналасқан қала деп айтамыз. Сонымен қатар цитадельдің өзінің тарихи ерекше. Бұндай мынандай тарихи ядросын сақтап қалған қалалар жоқ Қазақстан жерінде. Сондықтан осы тұрғыдан алған кезде де не нағыз қаланың жүрегі болып табылатын орын я сол деңгейде сол қалпында сақталып қалған. Әрине, мынау замана ағысына сәйкес жөндеу жұмыстары да бұл жерде жүргізіліп жатыр. Басқа да шаралар пайдаланып жатыр. Бірақ дегенмен, мынау келген бетте жаңағы арнайы туристер келетін экскурсиялық маршруттардың мазмұны толықтырылып жатыр. Тіпті былай мәтіндік деңгейде алғанда бірнеше бетті алып жатқан тақырып, ал егер де былай турдың өзінің мысалы экскурсияның өзінің ұзындығын алсаңыздар 1 сағат 40 минуттан кем емес. Бір қамалды жай ғана айналып өту үшін, яғни міндетті түрде экскурсоводпен жүрсе келген адам жай ғана келіп мысалы құр селфи жасаймын, фотоға түсем. Я, түсетін жер көп ол жерде, әдемі жерлер. Бірақ дегенмен келген адам өзінің ішкі дүниесін толықтырып кету керек. Жай ғана фотоға түспей. Өйткені оған ертең сұрақ қойылады. Қай жерде түсіп атсың? Мынау не нәрсе деген кезде ол жауап бермей қалуы мүмкін. Сондықтан арнайы гидтер, экскурсоводтар мен келген жағдайда соларды алып айналып өтсе, жаңағы 1 сағат 40 минут емес, оның өзі жетпей қалуы ықтимал. Тіпті бүгінгі жағдайда қазіргі дайын тұрған екі музейіміз бар. Соның өзін көрудің өзі біраз уақыт алады. Яғни оның ішінен көптеген әсер алып кетуге болады. Бұл жерде ең алдымен біз тырыстық, қандай мақсат қойдық музейді, мына тарихи музейді құрастырған кезде. Ең алдымен шымкенттік азаматтар өзінің жерінің иісін сезіну керек. Рухани бір деңгей пайда болу керек. Руханият деген өте керемет нәрсе ғой. Жай ғана келіп бұл жерде мен мынау ата-бабаларымның жері, мынау маған тастап кеткен мұрасы, міне тұрған қыш ыдыстары қолдарымен жасаған, мына тұрған арбасы, мына тұрған міне балаларды жаңа неткен бесігі деп дастарханы барлығын көріп кету керек. Сол жағдайда ғана я ол толық түсінеді. Өйткені соңғы жылдары қалыптасып кеткен бір стереотип бар. Бұл цитадель тек қана 19-шы ғасырда болды деген. Иә, осы қалыптасып қалған. Мен осында сұрағым келіп отыр. Өйткені бара қалсаңыз көпшілік қауым айтады, тіпті ес қалашыққа бара қалсаңыз өзіңізді 19-шы ғасырда жүргендей сезінесіз дейді. Бірақ енді оның тарихы тіптен терең екендігі белгілі ғой. Айтып отырмын, 2200 жыл деп тарихын айтып отырмыз. Ал цитадельдің өзін алсаңыз, сонау мына жаңа бекіністің өзін алсаңыз, цитадель деген сөздің өзі де мына санада қалыптас қалған. Бүгінгі таңда біз қамал деп атап жатырмыз. Қамал деп қазақша кәдімгідей жалпы қазақтың тілімен, яғни мына жадымызда қалып қоятындай жағдай жасау керекпіз. Қамал деп жатырмыз. Шымқала қамалы, Шымқала бекінісі деп жүрсе, мысалы қандай жақсы. Ал цитадель демей-ақ. Цитадель өйткені ол бір ғана бөлігі қалашықтың. Жаңа айттым ғой, үш бөліктен тұрады деп. Цитадель, Шахристан, Рабат. Цитадель ең жоғарғы жағы, яғни о жерде басшы отыратын жер. Ал енді жалпы тарихына келсек, сонау 15-ші ғасырдан бастауға болады. Бұл цитадельдің өзінің ғана тарихына, жоғардағы тұрған ғимараттың. Өйткені о жерде, мына цитадель деп неге атап кеткен, о жерде
19-шы ғасырда соңғы кезеңі, енді 19-шы ғасыр әрине, өйткені ол кезде орыс империясы, Ресей империясы жаулап алып, 19-шы ғасырдың екінші жартысында 1864 жылы Черняевтің әскерлері жаулап алып, сол жерде, я сол жерде уездік басқармашы отырған. Басқармашы отырған. Содан қалып қалған ғой мына жадында халықтың 19-шы ғасыр деген. Ал ол бос тұрған орынды қамалды алмайды ғой. Бәленбай әскермен келіп. Ол әрине ол жерде біреу отырды. Ал біз еске алу керекпіз. Ол жерде отырған, соңғы отырған Қоқан хандығының отырған адамы, я өкілі. Ал ол қалай отырды? 1810 жылы Қоқан хандығы осы жаққа өзінің билігін таратамын деп осы бекіністі жаулап алады. 1821 жылы Тентек батырдың қарсыластық күресі болады осыған байланыс. Талай осы біздің Шымкенттік батырларымыз, аталарымыз осы Қоқан хандығына бірінші қарсы тұрған. Сөйтіп қарсы тұрып жатқан жағдайында, я сол кезеңде келіп орыстар бекіністің тесігінен я кіріп, сөйтіп ана аң-таң боп жүрген халықты ішіндегі жаулап алған. Соның барлығын біздің жастарымыз әсіресе білу керек, үлкендеріміз де білу керек. Бұл көне қазақтың жері, көне қазақтың оңтүстіктегі құлпырып тұрған, жайнап тұрған қалашықтарының бірі, яғни ол жай ғана цитадель емес, ол біздің қамалымыз. Нағыз бұл мәдениеттің де, руханияттың да, философияның да, медицинаның да, барлық салалардың ордасы болған жер. Өйткені сол тарихи музейге келгенде сіздер жай ғана жәдігерлерді көрмейсіздер. Олардың барлығы ойластырылып қойылған ол жерде. Әсіресе мына сфера конустарды көрген кезде, бәлкім оны Әл-Фараби қолында ұстаған шығар деген ой келеді. Өйткені ол да алхимик болған басында. Алхимиямен айналысқан, өйткені мәңгілік эликсир молодости деген бар ғой. Мәңгілік жас болу, зәһәрін ойлап тапқысы келген көптегендер 13-ші ғасырда. Тіпті Шыңғыс ханның өзі сондай бұйрық берген. Ол жерге Қытайдың ұлы ойшылы Чанчун келген бұл жерге, Шымкенттің жерге. Сол ана шығыс бекіністің шығыс қабырғасында тұрып, ана жаңа атып атқан таңын көрген қазақтың жерінде, анау жақта таң атып атқан жерде, күннің көзі көтеріліп жатқан жерде, менің де елім бар ғой деп, еліме тез жетсем екен деп, өйткені бір айдан астам Шыңғыс хан оны ұстап отырған өзінің қасында Чанчунде. Ауыл кісі өте қартайған адам болған, тезірек үйіне жеткісі келген ауылына. Сөйтіп келе жатқанда Шымкенттің жерінен өткен, сол бекіністің бойында тұрған деген аңыз бар. Махаббат мұнарасын көтердік жақын арада. Махаббат мұнарасы деген ол анау жай ғана қазір ғана біздің не емес, Валентин күніндегі бір тамашалайтын жер емес ол. Ол ең алдымен отанына деген, халқына деген, жақын адамына деген сүйіспеншілік. Өйткені ол мұнарадан сол жердегі билеушінің әдемі сұлу қызы жау келген кезде мынаны қалыңдыққа бер деген кезде әдемі сұлу киімдерін киіп, садақ пен жебені қолына алып, сол садақтың ішіне от жандырып, ана жауға қарай атып, сол мұнарадан халқым үшін мен өз өмірімді қиямын деп, сол мұнарадан секірген, сөйтіп мерт болған. Ал енді сөйтіп махаббат мұнарасы болып аталған ол. Көрдіңіздер ме? Ол жерде әлі естілетін де, айтылатын да, айтылып жатқан да әңгімелер, қиссалар, аңыздар, ертегілер өте көп. Тіпті Жалмауыз кемпірге дейін естисіздер ол жерде. Жақсы, енді жақсы айтып отырсыз, негізі тарихты білмей алға ұмытылу мүмкін емес дейді. Тағылым алу керек. Дұрыс айтасыз, әр жердің өзінің тарихын білсек, онда келген туристерге де өзіміздің сондай саналы білімді екендігімізді дәлелдей аламыз. Енді тағы да сауал, жалпы келген туристерге, гид деп жатамыз ғой, жаңа өзіңіз айтпақша, оларды қамтамасыз ету немесе кадрларды дайындау жағы қалай болып жатыр? Осы жөнде не айтар едіңіз? Енді замана талабына сай кадрларды тағайындау өте күрделі мәселе. Бұл жерде істейтін адамдар жан жақты болу керек деп есептеймін. Өйткені бұл жерде жай ғана таза тарихшы, немесе таза этнограф, немесе этнолог, археолог болу аз. Бес аспап болу керек сияқты ғой әрбір. Пән аралық, гуманитарлық пәндерді меңгерген мамандар болу керек. Өйткені ол жерде бізде адамдар тіпті кейде еден сыпырып кетеміз ол жерде. Өйткені жел соғады,
ауламыз таза ұстағымыз келеді. Ана жұмысшыларға көмектесеміз. Өйткені келген біздің туристеріміз не істейді келген адамдар? Сол жерде баклажкаларын лақтырып кетеді, пакеттерін тастап кетеді. Соны кейде жинауға мәжбүр боламыз. Өйткені біз тазалықты сақтаймыз. Және қазіргі жағдайда, әсіресе пандемия кезінде, біз санитарлық, гигиеналық нормаға үлкен назар аударып жатырмыз. Ал екіншіден, бұл жерде істейтін адамдар нағыз осы өлкені танитын адамдар болу керек. Оның спецификасын, жалпы ерекшелігін, бұл жер қандай жер Шымкент қаласы, бұл қалашықтың орны қандай болған, бұның тұрғындары қандай болған, ежелгі тұрғындары қандай болған. Тіпті біз көшелеріне дейін мән береміз Шымкент қаласының. Осы күнге дейін Шымкентте қалыптасқан бір дәстүр бар, тіпті 21-ші ғасырға дейін жетіп отыр мысалы. Ана жаңа Рабат деп кеттім ғой, ана ескі старый город деп атайсыздар. Сол старый город дегенде, мысалы көшелер қисық-қисық, және бір көшемен келе жатсаң, ол көше тез аяқталып қалады да, қайда келгенін білмей қаласың. Сол тіпті осы қазіргі модерн Шым ситидің өзі сондай қазір. Контемпорари дейміз ғой, ағылшынша айтқанда современный ғаламыздың өзі сондай. Бір көшемен келе жатасың, бітік қалады, сосын басқа көше. Демек бұрынғы дүние осыдан қалыптасып қалған. Өйткені мына тарихи жат деген бар. Жатта сақталып қалғаннан кейін ол өзі мекенге өзі әсер етеді. Сөйтіп адамдар өздерінің тұрғын үйлерін қояды, көшелерін сөйтіп қояды да, сөйтіп ол дәстүр әлі жалғасып жатыр. Бұндай қала жоқ Қазақстанда. Шын айтам, мен қанша әлемді көрген адаммын ғой, енді Шымкент қаласы секілді бұндай қала жоқ, өйткені бір көшемен келе жатады, тіпті атауына дейін өзгеріп кетеді көшенің, қарасаңыздар. Сондай дәстүр ежелгі сол орта ғасырдан бері қалыптасқан, сонау қазақ хандығы дәуірінен бері қалыптасқан. Соны көруге болады әрине. Соның барлығын түсінетін мамандар керек. Дизайнер болса да, анау ғылыми қызметкер болса да, экскурсовод, гид болса да, олардың барлығын біз енді әрине соңғы жылдары мына музей танушылар аз дайындалып жатыр. Көбі тарих факультетіне көбі бармайды. Жасыратын жоқ. Енді түсе алмай қалдық деп атқандар көп. Оған не себеп болды мұнда? Себеп болу жалақы. Жалақы ең алдымен. Өйткені төмен жалақы. Жасыратыны жоқ. Жалақы төмен, және қазір не модны, модада юрист, бірақ юристтер де келіп жатыр, құдайға шүкір. Бірақ ол қандай бірақ юристтер, ешқандай тәжірибесі жоқ. Ана 2-3 диплом барлар, не анадан, не мынадан хабар жоқтар. Ондай да кездеседі. Өйткені мен өзі әсіресе 3 дипломы бар адамдардан қорқамын. Ана 1 диплом, мен міне 40 жылдан бері келе жатырмыз ғой, құдайға шүкір. Мысалы, ол өте маңызды, бір мамандықты меңгеру керек адам. Я әрине нарықтық жағдайда өмір сүріп жатқан халықпыз. Бірақ дегенмен, егер де сен 2 мамандық, 3 мамандыққа ие болғың келсе, нарыққа бейімдеп өзіңді. Әрине, әр мамандықтың өзінің ерекшелігін, яғни сол деңгейдегі сәлде болса бір сапалық дәрежеңді ұстау керексің. Ал ондай болмаған жағдайда нарыққа шыдамайсың. Бәсекеге жарамайсың деген сөз. Енді тарихшы ретінде тағы да сөзден сөз ойдан ой туады ғой, сұрағым келіп отыр тақырыптан тыс. Жалпы қазіргі уақытта өзіңіз айтпақша заман талабына сай барлығы әлеуметтік желі Фейсбукты қолданады. Фейсбук желісіне қолданған уақытта менің көзімше, әлде менде солай бола ма, тарихшылар өте көп, бірақ олардың қайсына сенеріңізді сенбесіңіз кейде білмей жатамыз. Жалпы тарихшылар көп болуы ол қаншалықты маңыздырақ, немесе тарихқа қаншалықты әсер етуі мүмкін? Кәсіби тарихшылар деп жатамыз ғой, осы тұрғысында не айтар едіңіз? Ол да нарықтың зардабы. Сонау 90-шы жылдардан бастап, нарық енгеннен кейін, нарықтың толқынымен, нарықтың желісімен, тарихқа деген қызығушылық танытатын адамдардың саны көбейді. Сол жағдайда жалпына академиялық деңгейдегі білім, ғылым, мен білім. Жалпы мынау ресми тарихтың деңгейі төмендей бастады. Оны жасырмай, мен өйткені тарих және Шоқан Уәлиханов атындағы тарих және этнология институтында 25 жыл жұмыс істеп, соның қабырғасында аспиранттан бастап директорге дейін дегенгі қызмет етіп сол жолдан өттім. Ал айтайын дегенім, бұл мысалды не үшін келтіріп отырмын, өйткені мен көріп отырдым осы 90-шы жылдардан бастап қаншалықты мына біздің ресми тарихтың абыройының
асқақтап жатқанына, асқақтап немесе төмендеп жатқанына. Үйткені тіпті міне биылғы мысалы жыл басы қандай жақсы мақаласымен басталды президент Тоқаевтың. Мына біздің тәуелсіздігімізден артық дүние жоқ деген секілді. Керемет мақала. Соның арқасында қазір жаңа да міне тапсырыстар болып жатыр ресми ғылымға. Бірақ біз еске алып отыру керекпіз. Сонымен қатар мынау альтернативті ya tarihte damıp jatdı. Now, kur tarihka kızgınçlık tanıtan adamlar, nemese onun kaltası var. Köptügen tirajben kitap çıkaraladı. Ya jelige tez çıkaradı akparatın. Süytüp tarihtin betlerin burmalaytındar köbeye bastı. Sizdin aytıp oturğan tarihçi köbeygen jok. Köbeygen mına tarihpen şuğulnanatındar, tarihka kızgınçlık tanıtatındar. Немесе тарихты өзінің бизнесіне, несіне, кәсібіне айналдырғысы келетінде. Ол нарықтың кәдімгі қалпы жағдайы ол нормальный нәрсе негізінде, былай айтқанда. Бірақ сол жағдайда ресми тарихнама, ресми тарихшылар дер кезінде өз жауаптарын беріп тұру керек. Міне, мынаның бұрмалап атқаны мынау. Мынау ақиқат мынада, шындық мынада, яғни ажырата білу керек. Демек, сараптау, зерделеу, зерттеу жұмыстарын жүргізу қажет. Әрине, ол тоқтамау керек. Және біз іргелі ғылымнан айырылып қалдық. Көбінесе кетіп жатырмыз, мына қолданбалы зерттеулердің желісімен, соның толқынымен кетіп жатырмыз. Ал іргелі зерттеу деген ол, мысалы мен келтірейін. Клавдия Антоновна Пешулина деген орта ғасыр осы нағыз ошақтардың барын тарихы осы оңтүстік шығыс мына Қазақстанның тарихын зерттеген маман ол кісінің бірі ғана Ақорданың Қазақстанның жерінде қалыптастырған пайда болған алғашқы орталықтылған мемлекет деп тұжымдамасын дәлелдеу үшін 40 жыл өмірін қиды ол кісі бірі ғана концепция үшін мысалы. Бекмахановты алыңыз. Ермұхан Бекмаханов. Кенесарыға арнаған міне концепт тұжымдамасы үшін ұлт азаттық қозғалысы деп. Тіпті 25 жылға сотталып кеткен кезі де болды. Сондықтан іргелі ғылымның, академиялық ғылымның дамуына жылдамдық деген тез бере сал, нәтижеңді бүгін бер, қазір бер деген болмайды. Сол жағдаймен пайдаланып жататындар болады. Шыңғысқанды қазақ қылып, тағы да басқа жаңалықтар ашатындар. Жақсы. Енді бізде бар болғаны, мынау 3 минут көлемінде қалыпты. Мүмкіндігінше уақытты пайдалана отырып, менің санамдағы сан түрлі сұрақтарды қоюға талпынып жатырмын. Соңғы сауал ретінде қабылдасаңыз да болады. Қазір рухани астанамыз Түркістан қаласы. Енді Түркістан қаласының гүлденуін өсіп өркендеуін біз үнемі айтып жатамыз. Дей тұрғанымен тарихшы ретінде қазіргі уақытта жасалып жатқан жұмыстарға, тарихи орындарын қайта қалыпқа келтіру жатқандығы туралы өзіңіздің қандай ойыңыз бар? Қысқа нұсқа 2 минуттық ой болса, енді Түркістан қаласы туралы жалпы ол жеке бір хабар да жетпейді ау деп ойлаймын. Өйткені менің жаңағы келгенім мынау Шымқала тарихи мәдени кешені болғаннан кейін, әрине екеуін енді салыстырмалы түрде қарастырмасақ, жалпы мынау Түркістан сонау мына Сайрам Испиджабтан басталатын, міне Сайрам Испиджаб, Шымкент, Отырар, Түркістан деген үлкен маршрут бағыт бар. Соның соңғы нүктесі деп айтуға болады. Жалпы. Ал енді Түркістанның қазіргі дамып атқаны енді әрине елбасымыздың өткенде түркі елдерінің басшыларының жиналысында елбасымыздың ұсынысын қабылға алғанына барлығымыз қуандық. Түркістан қаласы түркі әлемінің рухани астанасы болсын деген ұсыныс жасады ғой Нұрсұлтан әбішұлы Назарбаев. Сол жағдайда әрине бұл руханияттың ордасы болуға тиіс. Соған жағдай жасалуға тиіс. Қазіргі жағдайда біз тек қана инфраструктуралық өзгерістерді көріп жатырмыз. Ал енді оның қаншалықты мазмұны толады ертең, ол болашақтың мақсаты деп ойлаймын. Болашақтың еншісіне дейсіз ғой. Жақсы. Олай болса, келесі бағдарламаға дәл осы тақырыпты арнаймыз және сізді қадірлі қонақ ретінде шақырамыз деген біздің ниетіміз бар. Арнайы уақыт бөліп келгеніңізге үлкен сізге алғыс білдіреміз аға. Құрметті телекөрермен, бізге берілген уақытта өз мәресіне таяп келе, сондықтан да бізбен бірге болғандарыңыз үшін үлкен алғыс білдіреміз. Келесі жолыққанша аман
Сау болыңыздар.